Батыс көлік полициясының қызметкері босанғалы жатқан жүкті әйелді ауруханаға жеткізіп құтқарып қалды. Оқиға 6 ақпан күні Ақсай қаласынан 3-4 шақырым жерде орын алды. 38 жастағы әйел күйеуімен бірге Орал Алматы жолаушылар пойызымен Ақтөбеге бара жатқан. Алайда Қазақстан станциясынан көп ұзамай 8 айлық жүктілігі бар әйелдің жағдайы күрт нашарлаған. Пойыз сол бойда тоқтап, машинист-диспетчер шұғыл көмек керектігін хабарлаған. Оқиға орнына алғаш боп жеткен желілік полиция бөлімінің бастығы Мұхатай Аяпов күрті қарға қарамастан әйелді көтеріп алып шығып, автокөлігімен Бөрлі аудандық орталық ауруханасына жеткізген. Ауруханада әйелге дереу ота жасалып, дүниеге қыз бала келді. Қазіргі кезде әйелдің де сәбидің де жағдайы жақсы.